Жоқтаушысы бар рух өлмейді. Бұл сөзді дейім сырелі білетін Сейілбек Шалқымановқа қатысты айтуға болады. Сол мемлекет және қоғам қайраткерінің 80 жылдығына арналып, қарымды қайраткер, талантты тұлға Абзақсақал тақырыбында облыстық ғылыми-танымдық конференция ұйымдастырылды. Көз көргендер, үзеңгілестер жылы естеліктерін айтты. Шараға жұбайы Жұпаргүл Сматқызы және балалар да қатысты. Рух өлмейді. Ол мәңгілік. Ол ақиқат дүние. Бәрінің емес. Тірісінде көкірек көзін ашумен, жан жағына жақсылық шуағын шашумен айналысқан пенделердің ғана бақиында мәңгілік екінші өмірі басталады. Бүгін соған және бір көз жеткіздік. Елге уәлі сөзін айталған, жанына көп дос жақынды жиялған жан Сейілбек аға Шоқымановтың 80 жылдығына арналған шарада бас қостық. Сейілбек аға туралы пікір айтасыз ба деген сұрағымызға спикерлер бір ауыз сөзбен айту оңайға соқпайды деді. Бұл қорқақ соқтағаннан емес, бұл шорт кесіп шолақ ой айтуға бой ұрмағаннан болар. Десекте, ұлы сөзге ұста, қысқа сөзге қысыр келетін кемелкісі туралы қолға салып, қорғасынды қортып, сақасыққа құярдай құймағылаққа бұйырар байыпты пікір тыңдадық. Өмірден өткенменен көргендер көңілінен өшпейтін көп уақыт сақталатын азаматтар болды. Соның бірі осы Шалқыман деп айтар едім. Өйткені ол кісі жалғыз Қызылорда облысында емес, Қазақстанға белгілі мемлекет қоғам қайраткері болды. Бар саналы өмірін осы облыстың өркендеуіне үлесін қосты. Бір сөзімен айтқанда өнегелі өмірі бар, қалдырған ізі бар. Ал енді ол кісі бұл бір ерекше қасиетті ұлы сөзге ұста боласың, қысыр сөзге қысқа боласың. Ал енді сөйлегенде қазақтың бір тәуір ұтымды сөздерін тауып, өзі отырған елді адамдарды өзіне бұрып алатын жағдайлар қонды қасиеті болады. Әрбір аға буынның құрметпен қартайғанына не жетсін шіркін. Бұл сөзді осы сыр еліне мәшһүр Алмагүл Божанованың аузынан естідік. Бір ғана сөз саптауымен саф алтындай баға беріп тұр тұлғаға. Қанша айтсақ та тауыса алмаймыз, бірақ енді бұл кісінің екінші өмірі басталды. Дүниеден өткеннен кейін енді қалдырған ізін, істеген ісін, жазған кітаптарын бәрін зерттеп, осы елге мына біздің ақсақалдарымыз енді қазір бір қаланың өзінде 30 мыңға жуық ардагерлер бар. Сол ардагерлерімізге Сейілбек Шалқыманның атқарған қызметі, айтып кеткен сөздері, облыстық ардагерлер кеңесін басқарғандағы жұмыстары менімше үлкен азық. Әрбір ардагер осылай құрметпен есейіп, құрметпен кейінгі ұрпаққа осы Сәкен сияқты ізімізді қалдырсақ деп армандаса болады деп ойлаймын. Конференцияда қоғам қайраткері Сейілбек Шалқымановты еске алып сөз сөйлеген кісілер кеңінен көсілді. Олай болар жөні бар. Бәрі де Шалқымановтың болмысын жетік білетіндер, көз көргендер, үзеңгілестер. Өзгелер білсін, көкейге түйсін дегені болса керек. Көп адамдарда кездесе бермейтін аса бір талғампаз бекзаттықты, айналасына байыппен қарайтын кісілік келбетті, білімдар адамға тән парасаттылықты, тұлғасынан табиғи мәдениетті кесіп тұратын биязылықты, ұлық болсаң күшік бол дейтін сөзге лайық сыпайы мінезді аңғардым. Әкімдер арасында да сабақтастық бар. Міне, тәуелсіздік тұғырындағы тұңғыш әкім Шалқыманов туралы сол тәуелсіздік алған 28 жылдың бедерінде бүгінгі әкім Қуанышбек Ысқақов сөз қозғады. Сейілбек Шалқыманұлы еңбек жолын Қатардағы инженерден облыстың бірінші басшысына дейін жауапты қызметтерді абыроймен атқарған тау тұлға еді. Ең алғаш тәуелсіздігімізді алған тұста елбасымыздың сенімді серігі ретінде тәуелсіз елімізді аяғынан тік тұрғызуға зор үлес қосты. Сейілбек Шалқыманұлының тұлғалық тұрпаты, болымды болмысының сан қырлары кеңінен ашылды. Тума талантты адам болатын, үлкен қоғам қайраткері. Біздің Қазақстан тарихында, әсіресе Қызылорда облысының тарихында Сәкеннің алатын орны ол ерекше. Ол елдің ағасы, жағасы, қамқоршысы. Енді Сәкен туралы көп айтуға болады. Оның бір-екі сөзбенен оның табиғат берген ұлы қасиеттерін түгел айтуға мүмкін емес. Өмірде жолым болды деушеді ағамыз кездескен әр сәтінде ағынан жарылып. Сол рас екен, екі өмірде де жолы болған жан екен. Бүгін соған көз жеткіздік. Айнұр Тұңғышбаева, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.